Кешудың экс аруларының төңірегінде түрлі пікірлердің орын алуы басылар емес. Күні кеше Жұлдыз, Балжан және Ақбота өздерінің инстаграм парақшаларына үшеуінің түскен суреттерін жүктеп, оқырмандарынан осы құрамда сағынғандар бар ма деген сауалдарын жүргізіп жатты. Түрлі пікірлер де жазылып, алайда елдің назарын аудартан бұл сауал емес. Бидаштың мына видеосы. Жұлдыз, неге ішің үлкен болып тұр? Әлде көйлек солай ма? Мұны көрген желі қолданушылар Айқын Төлепбергеннің әйелі екінші баласын күтіп жүргенін жарыса жазуда. Осы орайда арнамыздың тілшілері де ақпараттың шынайылығына көз жеткізбек болып, әншінің директорына хабарласты. Алайда ол бұл сауалға жауап беруден бас тартты. Дегенмен қадалған жерден қан алмай қоймайтын тілшілеріміз ұзын құлақтардан сұрап біліп алды. Сөйтсек, Өмірғали әріптесі Ақботаның жолын қуып, жақында екінші рет ана атанбақ. Нақты жауабын әрине Жұлдыздың өзі уақыты келгенде айта жатар. Ал біз өз кезегімізде әншіге жүктілік уақытының сәтті өтуін тілейміз.